данияр ақатаев электр көлігін электр зарядтау станциясының көмегімен үйде қуаттандырады айтуынша станцияның максималды қуаты 7 киловатт электрокар 4 4 күн сайын қайта зарядтауды қажет етеді нөлден 100 пайызға дейін батарея шамамен 10 сағат зарядталады. Негізінен қуаттауға түнде қалдырамыз біз жеке секторда тұрамыз сондықтан электр көлігін үйде қуаттандыру ыңғайлы әрине егерде қажет болса барлығын заңдастырып құжат аламыз энергетика министрлігінде егер қуат жеткілікті болса электромобильді зарядтау рұқсат етілген қуаттан аспаса және есептегіш құрылғысын істен шығармаса электр көлік иелері станцияларды қосымша келісімдерсіз қоса алады егер қуат жеткіліксіз болса желілерді жаңарту және жаңа техникалық шарттар қажет болады егер де сізде электр қуаттағыш желі болса және құрылғылар істен шықса жаңа техникалық шарттар алу керек желіні күшейту қажет және электр қуаттағыш станциясы үшін тұрмыстық емес тұтынушы ретінде тиісті шарт жасау керек болады сарапшылар бұл іс шара қажет деп есептейді өйткені электр энергиясының тапшылығы өсуде зарядтау станцияларын электр желілеріне қосу желілердің шамадан тыс жүктелуін болдырмау үшін техникалық талаптарды сақтауды талап етеді сонымен қатар бұл шара электр көліктерінің сатып алу қабілетіне айтарлықтай әсер етпейді көліктің бұл түрін тізгіндеп жүргендер немесе алдағы уақытта сатып алғысы келетіндер болса олар қазірдің өзінде алдын ала қамдануы тиіс меніңше мұндай талап негізді және ештеңеден қорқудың қажеті жоқ электр қуаты жетіспеген жағдайда жеке үйлердегі электр зарядтау станциясын заңдастыру үшін электр көліктерінің иелері техникалық шарттарды алу үшін энергия беруші ұйымға жүгінуі тиіс көп пәтерлі тұрғын үйлерде техникалық шарттарды алу міндетті егер құрылыс салушы электр зарядтау станциясын қосу нүктелерін қарастырған болса онда еш күрделіксіз қуаттандыруға болады басқалардың электр желілеріне заңсыз қосылу әкімшілік жауапкершілікке және айыппұлға әкеп соғатынын жауаптылар еске салады шынар оразова давран әбдиев абзал тұрабеков отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі